Сыбайлас жемқорлық сипатындағы құқық бұзушылыққа қарсы күрес қалай жүруде? Суға кету дерегі неге жиілеп тұр? Құзырлы орган өкілдері нендей уәж айтып, қандай шешімге келді? Облыстық прокуратураның үйлестіру кеңесінде көтерілген мәселелер төңірегінде. Облыстық прокуратураның үйлестіру кеңесінде қаралған мәселенің бірі сыбайлас жемқорлық сипатындағы құқық бұзушылықтың екі елді мекенде, атап айтқанда Қазалы мен Жаңақорған аудандарында жиілеп кету себеп салдарын саралау болады. Құзырлы орган өкілі хабарлама жасағанымен мәселеге жауапты қос ауданның әкімдері Ергешбаев пен Әміреев еңбек демалысында болып шықты. 2019 жылдың 5 айында сыбайлас жемқорлық қылмыстары саны 17%-ға өсіп отыр. Оның ішінде жекелеген аудандарына Жаңақорған, Қазалы аудандарында бұл мәселе өсіп отыр. Аудандар бойынша ахуал әдеп кеңесінде қаралып отырады, деді өз кезегінде үйлестіру кеңесінің мүшесі Абзал Мухимов. Ал облыс әкімінің экономикалық қауіпсіздік мәселелері бойынша кеңесшісі Мақсұт Әлібаев мән-жайды аймақ басшысына баяндайтынын айтты. Таңда екі аудан әкімді еңбек демалысы болуына байланысты оларды тыңдау мүмкін емес, орынбасарлар тыңдау қажет емес шығар. Бірінші басшы болмағасын аймақта бақылау топтарын ұйымдастыру қажет деп есептеймін. Соны аудан әкімдерінің алдына мәселені қойып, қосымша тарту қажет шығар. Енді сыбайлас жемқорлықты қылмыс жасаған үшін бірінші басшының қызметін жаңа шығу институтын онда орындауын қамтамасыз ету қажет. Онда өзіміз енді агенттер қолға алады, оны біз бақылаймыз. Және бір өзекті мәселенің бірі ол суға кету дерегінің көбеюі. Осы кезең ішінде 12 адамның ажалы судан болды. Біздің өңірімізде, яғни Қызылорда облысында 206 су объектілері есепке алынған. Ол Сырдария өзені, ұзындығы 1274 шақырым, және Қараөзек өзенге теңестірілген бір канал, 197 көл, 7 су қоймасы. Өкінішке орай биыл міне 12 кеше соңғы тұрғын суға кетіп қалды, 12-ші тұрғын. Біздер анализ талдау жасап қарадық, суға кетуінің себебі соңғы екі суға кеткен бұл малшылардың өзен, Сырдария өзені, сосын Эр-1 каналынан атпен өткен. Қазір біздер соған байланысты мен өзім ауданның төтенше жағдай бөлімдерінің басшыларын тапсырма бердім, өзімнің жауапты қызметкерлерін тапсырма бердім. Осы Сырдария мен басқа көлдердің су айдындардың жағасындағы малшылардың арасында қазір түсіндірме жұмыстарын жүргізіп отыр. Табиғат қорғау прокурорының сөзінше, суға түсуге арналған орындардың санитарлық-эпидемиологиялық ахуалда назардан тыс қалған. Тек бір ғана Нұрназар жеке кәсіп иесі ғана арнайы рұқсат қағазын алған екен. Бұл бағытта формальды құжаттар қабылдауды тоқтатып, нақты іске асатын жол картасын әзірлеу қажет, деді облыс прокуроры. Анықталған заңды бұзушылықтарды бойынша облыс әкімі ұсыну енгізіп, бірінші басшылардың құқығын көтерді. Осы бұның нәтижесі. Үйлестіру кеңесінің екінші жаршылықта саралайтын жұмыс жоспары бекітілді. Оған сәйкес жол көлік оқиғаларында кісі өлімі мен жарақаттану деректерінің жиілеуіне қатысты бұл мәселе арнайы қаралатын болды. Одан бөлек есірткімен күрес, көші-қон жағдайы, сыбайлас жемқорлықтың жолын кесу мәселелері де жоспарға енді. Айнұр Тұңғышбаева, Ахан Әлиев, Қанағат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.